Барлықтарыңа сәлем достар, сендермен бірге бүгін мен Қуаныш. Достар, мен бүгінгі видеода 3-ші аралды іздеп көретін боламын. Ал енді кеттік, видеомызды бастаймыз. Достар, мен бүгінгі видеода айттым. Примерно бар ғой, мен ана жақтан бардым. Ана жақта шөлде таптым, мен мына жаққа барып бір арал табам, табатын шығармын, енді білмеймін қай жақта екенін. Блоктарымды міне осылай дайындап қойдым. Осындай ең аз блоктардан бастаймын. Кеттік, ондай болса біз немізді, аралымызды іздей берейік. Так, кеттік, мына қатарға барамыз. Давайте, достар, мен тез-тез 150 подписчикке жеткізіп тастайық. Аз қалды. Так, хоп, хоп, хоп. Ой, жынды екен. Оп, мына тағы да тауып алдым, мына қараңдар. Мынаны сындырамыз, алып кетейік, соны керек болатын шығар. Ну, чё-то, ё-моё, біртүрлі. Карта біртүрлі болып жатыр. 2 Стивтің басы бар бізде. Анда тағы біреу тұр, аңғарыңдар. Ойбай, мына жақ тесік тесік қой, ё-моё. Мына жақтан арал көрінбейді. Чатты қосып көреміз. Қазір емес. Видео. Бәрін қоссаң, қатты қата берсін. Зато деген көре аламыз. Жоқ па не? Жоқ па не? А жоқ, енді көрініп жатыр. Аңғарыңдар, 20 немене анау? Аңғарыңдар, бір арал тұр анда. Ё-моё. Енді качы крем ғой деймін ана жаққа мен. Крем ғой емес, крем ғой ана, точно. Чанкымды алып тастай салайыншы. Күтіңіздер. Достар, аңғараңдар, жоқ болып кетті ана арал. Кеттік, онда сол аралға қарай жол сала берейік. Диаритсан дезит. Кетті, осылайынан барам енді. Мына блогым біткенше стопқа қоймай тұра тұрайын. Енді стопқа қосайын. Қазір жалғастырамын. Достар, бір стак қалды. Бұл жете ме екен, а? Жетсе, білмеймін, көреміз. Жетпесе, барып ақ келетін боламын. Так, әлі былайынан жүрейік. Өстіп жүрейін. Дұрыстап аламыз да. Өстіп жүретін боламын. Осы бұл аралда не бар екенін білмеймін қазірше деген. Қазір бірақ көретін боламыз. 5 блок қалды, достар. 4, 3, 2, 1. Жетпей қалдым, достар, менде бір блок жоқ. Shiftпен топ қалайық па? Кеттік, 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 көреміз. Болмайды екен, ё-моё. Болды. Блок алып келемін, зато и бір жақсы ұйықтап алатын боламын. Ар жақтан төсек. Осы жанатаудың төбесін көру керек еді, балам. Жанат жанбайды. Хоп, хоп деп астыға қарай түсейін. Ана жақта қыс, ё-моё. Менде төсек жоқ сияқты біліп едім. Тасымды алып алайын, бір стак бұл керек. Мына сейфтің басын салайын. Және осы не бітеді ғой деймін менің ойымша. И, тағы бір аралдар болып жатса, сол аралдарды көретін боламын, достар. По идее, жатыр. Менде төсек жоқ, так что кеттік. Мен ана жаққа барған соң жалғастыратын боламын. Достар, міне мен келдім. Енді бір кішігірім саты жасап жүрсем. Кетін жынды кететін еді. Так. Мұнда қар, кәдімгі мына бір скелеттер болатын еді ғой, қарда жүретін ше, қар биомы. Солар точно болуы мүмкін. Міне, міне, міне жүр ғой. Ой, бұлар жүгіртпей қояды ғой. Ой, мына жақта үшеу жүр. Алдында біреу, біреуге кеттік та. Кәдімгі көрінбей қалады десе, мына қостың қасында мына. Жарайды, мен кеттім. Жүгіре алмаймын әрине. Міне, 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 жүгіре алмаймын бәрібір. Мынау қанша минут? 20 секунд. Ойбай. Кеттік, короче, таудың үстіне шығайық. Мұнда скелет те жүр, өте опасный. Достар, мына комментарий жазып кетіңдер, шахтаға барамыз ба, бармаймыз ба, или басқа аралдар жоқ шығар. Мен ойлағам, көргем дегенде, осы модты скачать ететіннің алдында осы үш-ақ арал болған, осы үш-ақ аралда шығар, может, үш-ақ арал болуы мүмкін. Ё-моё, тигізбейсіңдер, тигізбейсіңдер, тигізе алмайсыңдар. Жүгірмей алдым ба? Ема, мына мұздықтар арасында дәу. Мында бұл мұз су қатып қалыпты мынаның арасында. Такс, не бар бұл аралда? Мұздықтардың ішінде бірдеңе бар ма екен, а? Кетті, ананы қазып көрейік. Қайсысы, ё-моё? Ой, жүрген анау ма екен? Ойбай, жүгіре алмайсың ғой енді. Достар, мынаның ішінде мынандай тас екен. Мен сүйегімді костный мукаға айландырдым. Білмеймін неге айландырдым. Ё-моё, ана тауға қарасаңдаршы. Кетті, осы тауға барайық, ана скелет тұр. Зомби. Мынау не? Мынау не? Ойбай, ей. Скелет жабылмасай сен, мен просто жүгіре алмаймын. Әйтпесе сен көрсең, ай, жетемін ба? Екі қайсысы жабылып жатқан мына? Тағы біреу атып жатыр ғой. Тез-тез достар, мына жерге күрекпен қазып кіріп кетейін. Қазір сендерге көрінбей тұрған шығар, қазір жаным тамам жеп алайын. Міне. Кеттік. Топ қазып. Қыс келе жатыр. Қыстың үстінде жүрміз и так. Мынаның үстінде по идее бірдеме болу керек. Неге деген қар жауып кеткен бірақ. Е, қардан істедім. Екі бір точка он жеті версия. Ана қазір бір қардың ішіне кіріп кетпейін не? Қатып жатыр, қатып жатыр, қатып. Ей, зомби, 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 зомби. Еш. Достар, таң атып кетті. Мен ана эндерменге қар атып жатырмын. Қақайтып қалды. Бопты, кетсең кете бер дейміз де, мына криптерге атып тастайын. 8 бар әлі менде. Ой. Е, ана аралға бармай ақ қояйын ба, или барайын ба, жарайды, сендер үшін барайын. Кеттім. Таң атып отыр, как раз. Ана скелеттер жоқ болады. Мен ана мостқа барған соң жақсы боламын. Міне, менің көпірім. Кетті. Мынаның астында өстіп жүргенде кайф қой. Әне, міне арал. Жесткий тұр. Өстіп сала бергенде түзу жетеді екен. Мен қисық кеткенмін ғой, тупой. Өй, көрінді ме, құлай жаздадым. Мына жаққа кетіп қаласың ғой, ё-моё. Такс. Құлап кетпейін дес. Достар, сендерге паркур ұнай ма? Ұнаса комментарий жазып кетіңдер. Паркурда уже 160 просмотр дей ма, ё-моё. По идее сендерге паркур ұнайтын сияқты, сондықтан паркур келесі де түсірейін ба или білмеймін. Мынау летсплей менің ойымша аяқталды. Сондықтан сол паркурды сосын Roblox түсіремін ғой деймін. Так, хоп. Roblox маған бір подписчигім жазған түсірші деп. Бірақ менде не жоқ. Қатады. Майнкрафтты өшіруім керек ол үшін. Сосын бірақ түсіремін. Майнкрафтты өшірмей тұрып мен мына выживаниямды бітіріп кетейін. Шығамыз. Ё-моё, кәдімгідей төбеде тұр мына, айтсаңдаршы. Ана менің тауым қайда? Тау, тау. Тауың үстіне шығамыз да. Қалаймыз, жаңағы. Кеттік. Мен барғанша жалғастырамын. Ағаш жинап алайын, достар. Кішкене керек болуы мүмкін. Достар, мен келдім. Төбесінің ағашында вообще қар жоқ қой, ё-моё. Қоянда жүр ма, не міне? Давай өлтіре салайын. Өлмей қалды. Мә, я 206-шы неде жүрмін ғой мынау. Аңсаңдаршы, блок қойылмайды тоталы. Көрдіңдер ме? Блок қойылмайды. Өйткені мен төбеде жүрмін, слишком төбеде. Бұл аралда сонда бұл аралда сонда дым жоқ міне. Давай шығайық, сөйтейін. Ой, шығып алды, ё-моё. Ойбай. Байқау керек. Байқау керек. Ой. Сонда. Хоппа деп. Опа, блок қоймады. Шықпа. Шықпа. Байқауымыз, байқаймыз. Мында, ой. Мында. Мында. Былай. Былай, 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 былай. Да, гүлдер тұр. Хой, эй, йоу. Ой, короче. Достар, мен осымен видеоны аяқтаймын, бірақ қазір емес, мен бір затты зерттеуім керек. Төбеде не бар екенін. Летсплейді яғни аяқтауымыз керек. Төбені көрсете салайын, сосын видеоны аяқтайтын боламын. Так, хоп, хоп, деп. Хоп. Хоп. Ё-моё, бүйтіп деп шығайыншы, нормальный адамдар сияқты. Так. Алады. Бір стак шығады. Енді төбеге барамыз. Төбеде не бар екен, достар? Қызық па бәріңе? Ой, жүреді екен ғой. Хоп. Так, өстіп жүреміз төбеге. Ё-моё, әлі бар екен. Өстіп жүреміз, өстіп жүреміз. Тез тез жүруім керек. Тек жаққа шығып алып былай шықтым. Ей, дракон порталы. В общем, келесі видеода барады екенбіз ғой да драконға. Ё-моё. Мына летсплейді, короче, келесі видео бітіреміз. Маған бірақ эндермендерді өлтіремін ба мен? И бірақ ат жоқ қой бұл жақта. Короче, достар, онда мен қазір креативтен нені аламыз да мына жаққа қойып жібереміз да. Әйтпесе, достар, менде вариант жоқ. Ал осымен видео аяқталды. Видео ұнаған болса лайктан бас, комментарияға жазып, комментарий жазып кетіңдер. Ал сендермен болған мен Қуаныш.